Таң нұрлы болсын, қымбатты көрермен. Ал, төрт көзіміз түгел деп айтайыншы. Барлығымыз көрініп тұрмыз ба? Таңшолпандармен қалай жалғастырайық. Енді осы ретте бағдарлама әрі қарай Алматы студиясынан жалғасады. Қонысбек. Иә, Алматы студиясынан жалғасады. Біз өздеріңізге уәде бергенбіз. Алғысымызды білдіреміз. Иә, біз тікелей эфирде Таңшолпанды Алматы студиясынан әрі қарай жалғастырамыз. Таңғы ұйқысынан оянған барша көрерменге ассалаумағалейкум. Күн дүйсенбі, жағымды жаңалықтарға толы болсын қымбатты көрермен. Бұл аптада тек сәттілік серіктеріңіз болсын. Алматы студиясы өз жұмысын бастады және әріптестеріміз жаңа шет жағасын айтып қалды ғой, біздің ұлттық арнадан жаңа телехикая көрерменге жол тартады. Біздің студиямызда аталмыш телехикаяның басты рөлдерін сомдаған актерлар келіп отыр. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Қымбатты көрермен, біздің студиямызда қонақта Мұрат Жарылқасынов ағамыз және Дархан Сүлейменов. Тағы да қайырлы таң. Қайырлы таң. Ассаламу алейкум. Енді бірден өздеріңізді де құттықтағым келеді. Сіздер енді үйреніп алған шығарсыздар. Бір телехикая түсіріледі, көрерменге жол тартады. Біз үшін әрбір телехикаяның маңызы зор. Өз кейіпкерлеріңізге жалпы бұл телехикаяның мазмұнына тоқталыңыздар. Өзіңізден бастайық. Енді не айтуға болады? Бұл махаббат хикаясы, солай ма? Отбасы жайында ғой. Қаныштың отбасы, бірақ ең бастысы Толқын деген қарындасымыз бар. Сол жайында. Сол қарындасымыздың өмірі, қиындығы, сол менің отбасыма келіп, кейіпкерім Қаныш, өзім сомдаған. Сол отбасындағы ұйытқы. Қандай қиындық, махаббат, сезім, асан қайғы өмір сүрдегі жағдай. Ал енді дәл осы сауал Дархан өзіңізге. Өзіңіздің кейіпкеріңіз жайында. Қайырлы таң қазақ елі. Жалпы бұл Сезім толқыны деген сериал. Осы сериалда мен өте бір жағымсыздау кейіпкерді ойнаймын. Бұл кейіпкер сол толқын деген қызға ғашық болады. Соның сол оқиға мен өрбейді, толқынға ғашық болып. Енді негізінде бүйтіп алып қарасаңыз, ғашықтық біреуге жақсы да, біреуге жаман ол жаңдай безответный дейді ғой. Жауапсыз махаббат болады да. Жауапсыз ғой. Жауапсыз махаббат болады да, содан кейін. Бұл жігіт өзі кішкене есінен адасқандау. Қиялдау. Есі кішкене адасып барып, одан кейін ол жігітті неге алып кетеді? Психбольницаға алып кетеді. Түрмеге отырып шығады. Жалпы жағымсыздау кейіпкер деп айтып отырсыз ғой. Актерлар біздің студиямызға қонаққа келген кезде менің ойым, мақсатым алдағы уақытта бір осындай жағымсыздау кейіпкерлерді, образдарды сомдасам деп айтып жатады. Неге актерларға ма осындай образдарға қызығушылық танытады Дархан? Енді ондай кейіпкерлерде сіз ойнауға көп нәрсе сыйдыра аласыз. Жағымды кейіпкерде бір нәрсе істесең, ол болмай қалуы мүмкін, жараспай қалуы мүмкін, ол кейіпкерге келмей қалуы мүмкін. Ал мына жағымсыздау кейіпкер және де осындай кішкене есі адасқан, андай психологиялық ауытқуы бар, сондай бір образдар болса, сен ол жерге көп нәрсе сыйдыра аласың. Сенің актерлық мүмкіндігің көп болады да. Шеберлігіңді көрсетуге мүмкіндік көп болады. Енді бұл сериалдың мінекей біз қазір кішігірім анонсын көріп отырмыз ғой. Байқасақ, Ақтау қаласында түсірілген, иә? Теңіз бар себебі, жаңағы толқын бар. Керемет, бір ай көлемінде түсірдік деп отырсыздар жалпы. Бұл түсірілім барысында қандай қызықтар болды? Жалпы ұнады ма телехикаядағы түсірілім алаңындағы атмосфера? Негізінде енді неге Ақтау дедім да мен де басында? Неге Ақтау десем, режиссер бізде Рабиға деген қыз әріптесіміз. Сол Рабиға айтады да, өйткені Алматыда көбінесе Алматыда түсіріледі. Алматыда түсіріледі, иә, иә. Сериалдардың басым көпшілігі Алматыда түсіріледі. Сондықтан енді локациялар таныс дейді да. Ал бізде локация деген жаңа. Иә, орындар ғой түсіріледі. Иә, орындар. Оның үстіне Дархан, мен айтып жіберейінші. Алматыда қыс мерзімі болды ғой. Расында. Ол кезге жазғы уақыт керек болды. Қысын таяң уақытта үлкен дүние жасады Рабиға қарындасымыз. Қай уақытта түсірдіңіздер? Ең қызығы сол. Осы жаңа жыл алдында ғана. Желтоқсан айында. Иә, желтоқсан айында 28-27-сінде бітірді. Сол 25 әрі кетсе 30 күн шығар, одан асқан жоқ.
Осы сериалды сондай қысқа мезімде Рабиға қарындасымыз үлкен ерлік жасады дейді. Қыс кезінде мынадай жұқа көйлектермен 90 айында жаздағыдай көресіздер бүгін телехикаяда кәдімгі желбіреп бұксылар жаз бір ыстықтап тұрғандай болып күшті болып жүрсіздер ғой дарқы әбде жараған шығарсыздар негізі салқындау болды бірақ соның өзінде де енді ерекше ауа райы ерекше екен жел жел бар тоқтамай жел соғып тұрады ана жаздық киіммен кәдімгі өңменіңнен суық өтіп кетеді ну бірақ енді қызық болғандықтан біз әйтеуір ауырмай аман есен аяқтадыңыздар ғой бір қызығы жаңа Ақтауда енді халық көп ол жақта көп кино түсірілмегендіктен кішкене жергілікті халықтар кино түсірілуіне кішкене сәл басқашалау қарайды да басқашалау деген қалай басқашалау болғанда қолайсыздық туды ма әлде таңғалыс па мына жерде не болып жатыр деп келіп араласа бере ме иә таңғалысы да бар кей кезде бір қарсылық білдіруі де бар өйткені енді кино түсіріп жатқан кезде тыныш тыныштық керек қой ар жақтан шулап атады оларға мән бермейді де олар кино енді біздікілер өтінеді жаңағыдай тыныштық сақтайсыздар ма деп оған қарап жатқан халық жоқ иә ол кісілердің мінезі бар ғой кішкене бір рет мынандай болды ана толқынды аңдып жалпы бүйтіп келетін бір жерім бар мынандай бір кішігірім күзет дөңгіршегі бар ғой соның қасына келіп бүйтіп тығылып қарап тұруым керек мен сөйтіп дөңгіршектің қасына келдім енді оған дейін бізде не болды дайындық болды 2-3 рет ол кезде ешкім ешқандай дауыс шықпаған еді тура түсірілім басталды бастаймыз деген кезде бүйтіп дөңгіршектің жанына келіп аңдып тұрсам біреу дөңгіршектің ішінен ассалаумағалейкум дейді да біреу шошып кетті сценарийден тыс дүние иә сценарийден тыс дүние и кім сөйлеп тұр деп ойлап жатырмын да мен жан жағымда ешкім жоқ сөйтсем дөңгіршектің ішінде отыр екен ұйықтап жатқан күзетшім екен сол оянып кетті ау деймін иә солай шығар сөйтіп оянып кетті оны ойнатып жіберу керек еді ары қарай үндемей ассалаумағалейкум дейді анандай дауыс жақсы енді бүгін студиямызға осы телехикаяға қатысқан атсалысқан актерлар ретінде өздеріңіз келіп отырсыздар ал жалпы шығармашылық ұжымды көрерменге бір таныстырып айтып өтсеңіздер кімдермен сахналас болдыңыздар режиссерлік құрам дегендей жалпы ұжымға бір тоқталып өтсек негізі мен ұжымға мына съемочный группа дейді ғой соған өте алғысымды айтқым келеді олардың еңбегі өте зор біздің енді қанша дегенмен жағдайым жасап жатыр ғой кастинг директорлары сол ұжымның бәрі жүгіріп жүр біздің жағдайымыз жасап бірақ олардың жағдайын жасап жатқан адамдар жоқ ана жерде салқын суық кезде біз жылы жерде тұрамыз үстімізге жылы нелерді беріп жатады ал ана жігіттерге қарасаң оператор інілерімізге бәріне олар суық жерде түсіріп кәдімгідей жұмыс жасап жатыр соларға бір алғыс айтқым келеді жаңағы ромиға айтуға болады өте үлкен рахметімізді осының бәрін алып шықты деп ойлаймын сол кісілер солардың арқасы актерлік өзіміздің дарханға рахмет міне үлкен жұмыс жасады бірақ мен дархан жайында былай айтқым келеді өзі айтып отыр көбісі қазір қалай өздерінің ойын пікірін айтады ғой осы киноны көрген кезде дарханның өзіндік іштегі өмірі кейіпкерінің ол арам ойы жоқ ешқандай бір жамандық жасайын деген ойы болмаған шынайы келеді өзінің сол отбасының толқынның әкесінің дос ретінде семьяның сол араласып жүреді сөйтіп жүрген кезде әкесі кеткеннен кейін кішкене айтып өтейін дархан келіп көмектеседі басқа кетеді енді ойы кетеді жаңағы ешкімі жоқ мүмкін сол толқынмен бірге жарассам бірге болсам дегендей бірақ ой іске аспайды қаншама талпынады біздің үйге кіріп алады солай ма иә неше түрлі әрекет жасады иә махаббат дертіне шалдығады ғой иә соңында барлығын беріп осы толқын үшін деп кетеді де бұрада шынайы махаббатты көрсетеді соңын айтпаңыз аға соңын айтпаймыз иә жалпы сіздер мұрат аға дархан екеуіңіз осыған дейін талай жобаларда бірге сахналас болдыңыздар иә қанша жобаға атсалыстыңыздар бірлесіп бір 3-4 жобада болдық иә 3-4 жоба енді мен мұрат ағамен ең алғаш танысқан жоба хабар арнасында болған дулати деген сериал болатын сол дулати да ол жерде де менің есімім хайдар еді есіңізде хайдар иә мына жерде мына рольде де мен хайдар қызық өзі иә иә ол жерде енді хайдар дулати да
Haydar Дулати. Сол жерде Жан Ахмет деген мен қасымда жүретін, әрдайым мені баулыған кішкентайынан сондай үлкен ұстазы, сондай. Сол кезде ең алғаш Мұрат ағамен таныстым. Одан кейін Тас өткел, Орбұлақ шайқасы, Абайда бірге болдық. Көптеген 3-4 жобада бірге болдық. Шығармашылық одақ ары қарай жалғасын таба беруіне біз тілектестігімізді білдіреміз. Енді Дархан, сіз мамандығыңыз бойынша кәсіби актер екеніңізді біз жақсы білеміз. Жүргенов атындағы өнер академиясының түлегісіз. Ал енді Мұрат ағамызға келетін болсақ, бүгінде отандық кино саласында енді танымал тұлғалардың біріне айналдыңыз. Біраз жобаларға атсалыстыңыз. Бірақ негізгі мамандығыңыз актер емес екен, иә? Мен негізі бұл салаға қалай келіп жүрсіз? Оны енді көбісі бүйтіп айтады, кішкентай кезден армадым, армандадым жаңағы басқа деп айтып жатады. Бала кезімізде енді Атагелді Смайылов, Амина Өмірзақова деп көгілдір экраннан айтып жатады. Сол кезде мен бала кезімде қарап отыратын едім, мен де осылай болсам екен деп бала кезде соны айтатын едім. Сол кішкентай кезімнен ойладым, қай актер болса спортқа жақын болу керек. Сол бала кезден бастап спортпен, бокспен айналыстым, біраз жүлде алдым. Күреспен айналыстым, таэквондомен айналыстым. Исатай деген досыма рахмет. Соның арқасында екінші дан қара белбеу болдым. Мұстафа Өзірктің тәрбиесін көрдік аздап болса да. Сіздің әңгімелеріңізді естіп отырып, біз таңғалып отырмыз шыны керек. Сонан кейін енді мына киноға шыңдалдым сол кезден бастап. Оқыдым, Москвада оқыдым, мұнай саласында. Бірақ бітіре алмай, әкеміз етірек кеткеннен кейін қайтып келу керек болды. Сіздің суретшілік қасиетіңіз, қабілетіңіз бар. Сонан кейін барып оқуға түстім, суретші болдым, суретшілік бітірдім. Көп әріптестеріміз бар, режиссер болып жүр, бірақ өздері суретші. Меніңше бұл қай актер болса да іштей болады. Туа бітеді дей ме, или қалай дейді. Бәрі бітіреді де, актерскийде, бірақ бәрі актер бола бермейді ғой. Жаңағы режиссуранда қаншама режиссерлар бітірді, бірақ оның барлығы режиссер болып фильм түсіріп жатқан жоқ. Қазір мысалға мен іштегі талант маңызды. Иә. Қазір сценарийді басталдым, сценарийді. Қазір нені жаздым, кешір әке дегенді. Өте жақсы. Мұрат інімміз Бедосов оған баға берді. Бірінші жазуымыз болса мынау керемет деп, ол кісіге де рахмет. Осындай нәрсе. Демек, Дархан бауырымыздың сіздің қасыңызда жүргені Дархан үшін зор бақыт болғаны ғой. Өйткені ағамыздың өмірлік тәжірибесі өте көп екен. Сізге ақыл айтып жөн көрсете алады, иә? Әрине, әрине. Бес аспап қой Мұрат аға. Мұрат ағаға айтамын ғой мен. Сіз қалай үлгересіз бәріне деймін де. Бір қарасам жаңағы ана бір компанияның басшысы ғой. Оны енді Мұрат аға қарапайым болғандықтан айтпай кетіп отыр осында. Сіз айтыңыз. Иә. Лифтпен айналысатын бір компания бар. HB Lift компаниясы. HB Lift. Дом лифт компаниясы. Соның кәдімгі директоры сол компанияның Мұрат аға. Осыншама істі қатар алып жүрген Мұрат ағамыз, иә, расында да енді таңғалуға болатын сияқты бұл кісіге қарап. Енді барлық мүмкіндігіңізді пайдаланып, аға, өзіңіз де керемет бір продюсерлік фильм немесе телехикая түсіріңіз. Сценарий дайын дедіңіз, енді өзіңізден күтеміз. Дайын төл туындыңызды. Сценарийді маған жазып отыр ғой. А, солай ма? Олай болмаса да қолға салып тұр ғой сізге кәдімгідей. Тікелей эфирді пайдаланып жатыр. Иә, иә, аға. Болашақ рөлін алып жатыр. Осындай қу болады міне актерлар. Бірден ұстап қойды ма? Қу дегенге келмейтін шығар. Заманың түлкі болса, таз болып таз болып шал дейді. Дұрыс, бәрі орында. Енді біздің студиямызға актерлар бірде толық болып келеді, бірде жаңағы сақал мұртын өсіріп келеді, бірде бәрін алып тастап келеді, әр түрлі формада келеді, себебі мамандығына сай. Енді бүгін сіздер екеуіңізге де қарап отырсам, тағы да бір тарихи телехикаяға немесе фильмге түсейін деп жатырсыздар ма? Бөлісіңіздерші алдағы жоспарларыңызбен. Негізі менің сол бір ойым бар, өйткені Мұрат Бидосов осыдан бір жыл оқып алады енді. Үлкен бір жобаға дайындалып жатыр, ол бірақ құпия. Иә, иә. Бірақ сіз белгілі рөлге дайындалып жатырсыз, иә? Иә, сөйлеген маған бір жақсы рөл берген еді, тіпә-тіпә. Соған сақалды алмаңыз, дайындалыңыз деген. А, яғни? Соған дайындық енді. Өзінің жұлдызды сәтін күтіп отыр бұл образыңыз. Дархан, сізде ше? Ағамызға еліктеп жүр Дархан, иә? Иә, мен Мұрат аға еліктеп. Тек еліктеумен. Иә, еліктеумен айналсам кейінгі кезде. Енді фильмге дайындалып жүрсің. Жоқ, бұл да дайындалып жүр, әшейін айтып жатыр. Енді әзірге айтпай ақ қояйық оны.
Ар кайтып семи чык дейсиз го. Алла бирсе. Болгондан кийин көрсөтөбүз, э. Керемет шармашылык адам үчүн эң басты шабыт, дендериңиз сау болсун. Осындай жагымды жаңалыктарыңыз менен келе бериңиздер. Мына телехикая энди биздин улуттук арнанын көрөрмөндөрүнүн көңүлүнөн чыксын. Сезим толкунун бүгүнөн баштап бирге көрөйк, кымбаттуу көрөрмөн. Рахмет сиздерге. Кымбаттуу көрөрмөн, студиябызда конокто болгон Мурат Жарылкасынов агабыз жана Дархан Сүлейменов улуттук арнадан узап кетпеңиздер. Азыр бизде шагын гана үзүлүш, одан кийин эл ордамыздагы әріптестер ары қарай эфирде жалғастырады.